Аймақта Әлихан Смайловтың төрағалығымен өткен кеңесте премьер-министр шешімін таппаған бірқатар әлеуметтік мәселеге де назар аударды. 13 мыңнан астам бала 101 бейімделген мектепте білім алып жатыр. 5 апаттық жағдайдағы 24 саман кірпіштен және 13 ағаштан салынған мектеп жұмыс істейді. Ал оқушы орындарының тапшылығы 17 мыңнан астам, 64 медициналық мекеме тозығы жеткен және бейімделген ғимараттарда орналасқан. Қазір осы түйткілді мәселелерді шешуге бағытталған жайлы мектеп және ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобалары іске асырылуда. Әкімдік жұмысты күшейтіп, жаңа әлеуметтік нысандарды белгіленген мерзімде тапсыруды қамтамасыз етуі қажет, деді Әлихан Смайылов. Өздеріңіз білетіндей, бізде осы мәселелерді шешуге бағытталған жайлы мектеп және ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобалары іске асырылуда. Бұдан басқа, Қаржы министрлігінде сыбайлас жемқорлықтардың қаражаты есебінен құрылған бюджеттен тыс қордан қаржы тартылады. Осыған орай, әкімдік оқу ағарту және денсаулық сақтау министрлерімен бірге жұмысты күшейтіп, жаңа әлеуметтік нысандарды белгіленген мерзімде тапсыруды қамтамасыз ету қажет. Сонымен қатар медициналық кадр тапшылығы мәселесін жұмысқа келген мамандарға, әсіресе жастарға дипломмен ауылға жобасының құралдары арқылы әлеуметтік қолдау көрсете отырып шешу қажет.